Менің өмірім сырттан қарасаң жай ғана қарапайым тағдыр сияқты. Бірақ ішінен өлсең, талай сыны, талай күресі, талай мұңы бар өмір. Мен ешқашан ерекше болуға ұмтылмадым. Тек бақыт іздедім. Бірақ бақыт кейде қол созсаң жетер жерде тұрады да, сол сәтте қол созуға да батпайтындай әлсіз болып қаласың. Жас кезімде көп нәрседен қорқушы едім. Отылып қалудан, қателесуден, адам жоғалтудан. Сөйтсем, өмірдің өзі жоғалтулардан құралған жол екен. Мен алғаш рет қатты құлаған күнімді ұмытпаймын. Жақын адамым, менің өмірімде сенің орның жоқ деген кезде, менің ішімде бір нәрсе сынып кеткендей болды. Сол кезде түсіндім, өмір сәнді сөздерге емес, адамның жүрекке қанша жақын тұрғанына байланысады екен. Мені шайқаған күндер де болды. Тізе қалтырап, көз жас тоқтамай, мен біттім деп ойлайтын күндер. Бірақ мен сонда да сынбай, ертеңіне тұрған күндерім болды. Себебі ішімде әлсіз де болса бір жылт еткен жарық көрінді. Бәрібір өмір сүру керек. Өмір маған көп нәрсе үйретті. Адамға жүрегінен артық байлық жоқ екенін үйретті. Ең қатты ауыртатын сөзді көбіне жақындарың айтатынын үйретті. Адамнан наразы болып кетудің де, ренжіп кетудің де бір сәтте болатынын үйретті. Ал кей адамдарды ұмытқан дұрыс екенін, өйткені кей жүректер сенің жаныңа сыймайтынын көрсетті. Бірақ мен күттім. Жылумен жауап беретін адамдарды күттім. Жауапсыз кеткен жақсылықтарымның қайтаруларын күттім. Түсінетін жанды күттім. Біреу қалма, мен бармын деп қол ұстап қалатынын күттім. Кейін түсіндім, күткеннің бәрі келмейді екен. Ал келетін нәрсе ешқашан күттірмейді екен. Осыдан кейін мен өмірді басқаша түсіне бастадым. Мен енді ешкімге ренжімеймін. Жаныма ауырғанмен жүрегімді кірлеткім келмейді. Жоқ адамдардың артынан жүгірмеймін. Қолыма сыймағанды күштеп ұстамаймын. Өйткені өмірдің ең ауыр жүгі ұстаған келмейтінді ұстап жүру екен. Қазір мен түсіндім. Өмір маған қиын болсын деп берілген жоқ. Мен өссін деп берілді. Мен қателессін деп берілді.